Бұл видеода біз осындай А4 қағазға белдемшенің қалтасын сызып алайық. Себебі матаға пішу кішкене күрделі болуы мүмкін. Сол себепті де осындай А4 бір қағаз аламыз. Төменнен 1 сантиметр, жанынан 1 сантиметр қалдырып нүкте белгілейміз. Соны оңға қарай 10 сантиметр сызып белгілеп аламыз. Осы бірінші нүктеден төмен қарай 20 сантиметрді белгілейміз. Сіздерге бұндай А4 қағазда сызу қиын болса, клетка қағазға сызсаңыз да болады. Енді екінші пайда болған нүктеден төмен қарай, былай оңды кішкене сызып қояйық тура болу үшін. Төмен қарай 26 сантиметрді